Қоғамдық көлікте құқық бұзушылықты байқасаңыз, дереу 102 номеріне қоңырау шалыңыз. Тәртіп сақшылары жедел жетеді. Автобустардағы тәртіпті қадағалау үшін қалада бүгіннен бастап рейд жұмыстары басталды. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Қоғамдық көліктегі орын алатын келеңсіз жағдайларды жиі қатынайтын жолаушылар жақсы біледі. Мезетте қалтасындағыдан қағылып, сан соғып қалатындар да жиі кездеседі. Дәл осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін қалада рейдтік жұмыстар басталды. Тәртіп сақшылары қоғамдық көліктерге арнайы формамен кіріп, бақылау жасайды. Жүргізуші немесе жолаушы тарапынан құқық бұзушылық анықталған жағдайда дереу шара қолданылады. Жолаушы атты жедел іс-шара жүріп жатыр. Сол себепті қоғамдық автокөліктерде қандай да бір масан күйде жолаушылар көрсеңіздер, егер де сіздерге тиісіп жүргізуші мен жолаушының арасында қандай да бір кикілжің болса, дереу 102 нөміріне қоңырау шалуларын сұралады. Сосын өздеріңіз заңды құнды заттарыңызға сақ болуларыңыз сұралады. Жолаушы профилактикалық іс-шарасы бүгін ғана басталды. Соған қарамастан тәртіп сақшылары біршама құқық бұзушылықтар анықтаған. Іс-шараны жүргізу барысында полиция департаментінің қызметкерлерімен жасырын түрде құқық бұзушылықты анықтау әдісі қолдануда. Яғни полиция қызметкерлері өздерінің бейнежетондарымен маршрут автобустарға отырады. Сол кезде бейнежетондарымен болып жатырған құқық бұзушылықтарды жасырын түрде анықтайды. 3 сағаттың ішінде осы рейдтік іс-шара жүргізу барысында 10-нан астам құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның ішінде ұсақ бұзақылық немесе қоғамдық орындарда, яғни автобустарда мас күйінде болу 2 фактісі анықталды. Және де қоғамдық орындар, яғни автобус үшін ластау мәселесі бойынша да құқық бұзушылықтар анықталып отыр. Сонымен қатар жүргізушілердің көлік басқару кезінде ұялы телефондарды пайдалануы және де қауіпсіздік белгісіз көлік құралын жүргізу фактілері осы жасырын түрде анықталып отыр. Айта кетейік, автобустағы тәртіпті бақылау негізінде жүргізіліп жатқан рейд жұмыстары 15 қаңтарға дейін жалғасады. Эльмира Көшекбай, Самат Халикенов, Ақтөбе телеарнасы.